Отырыста жануарларды қорғау мәселесі талқыланды. Сондай-ақ ветеринарлық көмек көрсету, үйсіз жануарларды есепке алу, бақылау, баспана салу, басқа да іс-шаралар туралы айтылды. 2 айда 31 миллион теңге сомасында 10461 қаңғыбас ит пен мысықтар ауланып жойылды. Қаңғыбас жануарларды ауламен айналысуды тоқтатқан кезде тұрғындардан шағымдар жиі түсе бастады. Жануарларға адамгершілікпен қарау қоғам дамуының көрінісі, алайда елімізде оларды қорғаумен қатар қорлау фактілері де жиі кездеседі. Ангелина Милетенко жануарларды қорғау бірлестігінің еріктісі. Ол 5 жылдан бері адамдардың қатыгездігінен жараланған иттерді емдейді. Қайырымдық қоры есебінен біз жануарларды емдейміз. Қазіргі уақытта біздің қамқорлығымызда 25 ит бар. Бұл көшелердегі қаңғыбас иттердің санына қарағанда өте аз. Бірақ бізде жекеменшік жер болғандықтан көп иттерді алуға мүмкіндігіміз жоқ. Сондықтан қалаға 500-ден 1500-ге дейін ит ұстау үшін жеткілікті аумағы бар баспана қажет деп санаймыз. Сондай-ақ баспанада жануарларды залалсыздандыру, екпе жүргізу және емдеумен айналысатын ветеринарлар жұмыс істеуі керек. Аймақта жануарларға арналған орынмен қамту жағдайы да қарастырылып жатыр. Салтанат Сәрсенбайқызы, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат.